Сәлем, достар! Менің каналыма кішкентаймыздар. Лайк, подписка басыңдар. Біз қазір күшті челлендж түсіреміз. Бүгін күшті челлендж түсіреміз деп деген ойда болған, бірақ та ойымыз іске аспай, жоспардағыдай болмай, біз қарнымыз ашып, нағашы апасының үйіне бірақ тарттық. Нағашы апасының үйіне барғасын, біз нағашы апасын бірге алып, Максимолға барамыз деп шештік. Сөйтіп, көптен күткен челлендж бүгін түспей қалды. Оны кейін түсіндіре жатармыз. Ал қазір біз Максимолға шығып бара жатырмыз. Сөйтіп, қазір тамақтанып, жақсылап біраз серуендеп, үйге қайтадан барамыз. Бұл жерде Раяна бізге тезірек далаға, көп күттірмей, мені тезірек шыға қойыңыздар деп айтып кетіп бара жатыр. Да. Раяна «Мама, мен бургер жеймін, бургер жеймін» деп өзі қанша сұрағанмен, өзіне донерді заказ беріпті. Донер алды, үш донер. Одан кейін тамақтанып, әлденіп, біраз серуендеп, үйге қайттық. Раяна бұл жерде күшті тәбетімен тамақ жеп отыр. Ас болсын, Раяна! Сөйтіп, үйге қайттық. Енді келесі видеода челлендж түсіреміз, күтіңіздер.